Братан, сен қайтып бастағансың ба, не? Просто отырып ішім пысып кетті. Братан, сен қоям дедің ғой. Я, бұны қою мүмкін емес. Бұл деген менің өмірім мәні емес пе? Онда мен Қайратқа звондаймын. Звондай бер, звондай бер, тезірек келсін. Как раз пирожки деп пысып қалатын шығар ол келем дегенше. Ой, мынау ұн ба? Ё-моё, братан, мен сені қайттан иіскетіп басты екенсің. Ё. Қумай, братчик. Негізі алдындағы үшін әлі кешірім сұрамаппын ғой мен сенен. Айып етпеші. Ой, ештеңе етпейді, братан. Зато мен мүлде жоламайтын болдым ондайға. Дұрыс, жоламан. Е, не ғой, сен пирожки по-сопақски қалай дайындалатынын білесің ба? Жоқ. Білмейсің ба? Жүр, көрсетемін. Пирожкиді газилеп істеймін да. Сосын бетіне самсаға жұмыртқа жағады ғой. Сол сияқты жұмыртқа жағамыз, екі жұмыртқа.